Ал Грузияда мыңдаған адам наразылық шараларын өткізіп жатыр. Ел астанасы Тбилиси, Батуми және Кутаиси қалаларының тұрғындары билікке қарсы шығып премьер-министр мен ішкі істер министрінің отставкаға кетуін талап етуде. Жұрттың жаппай көтерілуіне не түрткі болды? Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Тбилисидегі парламенттің алды құдды бір би алаңын айналған іспетті. Бұл жерде мыңнан астам адам мың бұралып, жергілікті үкіметке осылайша наразылығын білдіріп жатыр. Бірнеше күн бұрын құқық қорғау органдары ел астанасының түнгі клубтарында есірткі сатушыларды ұстау бойынша арнайы операция жүргізіп, аяусыз әрекеттерге барған. Халық осыған ашынып отыр. Енді олар премьер-министр Георгий Квирикашвили мен ішкі істер министр Георгий Кахарияның отставкаға кетуін және елдегі билеуші партия жетекшілермен кездесуді талап етуде. Бүгін біз ар-ұяты жоқ саясаткерлермен шенеуніктерге қарсы күресіп отырмыз. Барлығын осы акцияға қатысуға шақырамын. Біздің талаптарымыз орындалмайынша наразылық шараларын тоқтатпаймыз. Естеріңізге сала кетейін, тәртіп сақшылары жүргізген рейд қаланың 5 бірдей түнгі клубында түнгі сағат 1 кезінде басталды. Полицейлер клубқа келгендерді қолында бар есірткілерін тастап, үйлеріне қайтуын сұраған. Кейбіреулері құқық қорғау органдарын бұл талабын орындағанымен дені ескертуді елемеген. Сөйтіп қостар арасында қақтығыс басталды. Винайдан гасағабис мұравал жерат пактс адгилих конда клубепши. Бізге есірткі саудагерлерінің бұл түнгі клубтармен тығыз байланыс орнатқаны туралы ақпарат түсті. Нақтырақ айтқанда, наша көбіне осы жерлерде саудаланған. Сатушылардың бірі күзет ұйымының мүшесі. Арнайы операция кезінде күдіктіні тінту барысында одан үлкен мөлшерде заңсыз заттар тәркіленді. Ішкі істер министрлігі өкілдерінің айтуынша, арнайы операция соттың үкімі бойынша жүргізілді. Құқық қорғау ведомствосы түнгі клубтардағы есірткі саудасы қызып тұрған айғақтайтын бейне жазбаны жария етті. Нәтижесінде операция барысында 21-30 жас аралығындағы 8 адам ұсталды. Ең сорақысы, осындай түнгі клубтарда саудаланған мефедрон есірткісінен соңғы бір аптада 5 адам көз жұмған. Айжан Жұматаева, Жасын Біркенов, Тачия Джанибекашвили, Шалва Сурамилашвили, Хабар 24, Грузия.